Жоқ, мына жерде айтып қойсаңдаршы, спонсор болуға мүмкіндік бар. Иә, мүмкіндік Білмейді бар. ғой ешкім. Иә. Біз де білмейміз ғой. Бля, әркім спонсор болса, танымайтын адамдардың сөзін ұтай береміз осылай. Жоқ, былай айтайық, түрлеріңді танып. Паханды шақырайық онда. Кімді? Паханды. Шығады одан ондай сумма. Жоқ. Прикинь, адамдар андай кетсе, құнығып кетсе, кредит алып келіп отырған. Төлеп. Той қысап. Иә. Жоқ, рассрочкаға сатайық та. Бүйтсек, Жәнібек Оңалсын аға деп отырсақ. Хуй узнает кім екен. Сіз, иә, охранниксіз. Түсінемін. Каспийдан андай пункт шықса, бүйтіп харекет, асарумен интеллигентно. Бля, біз сонда ақшасы бар адамдарға прикол салатын жағдайдамыз ғой сонда, да? Получается. Брат, қыранға тыштық емес пе вообще? Отырып алып. Бірақ ол сосын сүртіп бердік қой. Сіз түнде кетіп қалып едіңіз, сүртіп келгенсіз ғой, да? Қазақша контентті Иә. қолдайтын осындай азаматтар негізі көп болған дұрыс. Жоқ, мына жерде айтып қойсаңдаршы.